Тұрғыны журналист Серікбол Хасан 4-5 жасынан бастап қазақы тақия киюді әдетке айналдырған. Бүгінде оның жалпы саны 10-ға жуық ұлттық бас киімі бар екен. Оның көбісі киізден жасалынған. Тақияны студент кезде де кидім. Группаластарым бәрі біледі, басында тақияны тастамадым. Кейін қызметке араласа бастағанда кезде кидім. Қазіргі уақытта да киіп жүрмін. Қазіргі уақытта мына костюм шалбар кигендіктен оған да сәйкес жаңа әртүрлі костюм шалбарға түсетін тақиялар бар. Әртүрлі алабы жақ ойы жоқ дегендей. Барынша тақияларымды жаңа киген киімдерге сәйкестендіріп киюге тырысамын. Ал Амандық Дәулетбекұлы саяхатшы. Ел аралап жүргенде ұлттық нақыштағы киім киіп, насихаттауды азаматтық парызы санайды. Және бұл бастамаға әрбір ұлтжанды азамат үлес қосуы керек деп есептейді. Күнделікті өмірге бұны кіргізу үшін жаңағы қоғамдағы пікірді қалыптастырушы топтар деп айтып жүрген қазіргі лидер общественный мнение. Сол кісілер өздері күнделікті өмірінде мысалы айтайық, видео, фото, жаңағы әлеуметтік желіге басқа жерге салып жүргендерінде ұлттық киімде жүрсе, жақсы әсер еткен болар. Бұл бірінші жағы. А екінші жағы, осы салада сапалы тауар ұсынушы өндірушілердің дамығаны керек болып тұр да бізге. Ол енді ешкімге барып сен мұны дамыт деп айта алмайсыз. Оны қоғамнан сұраныс келген кезде сол сұранысты қанағаттандыру мақсатында ол бизнес ол соған барады. Тақияны көп адам жаңа ескіліктің қалдығы секілді қарайды ғой, бірақ ондай нәрсе емес ол. Әрбір ескі жаңа, әрбір жаңа ескі деген сөз бар ғой. Жалпы ескі нәрселерді қазіргі заманауи бағытқа түрлендіріп, соған сәйкестендіріп, амын білдірмей жамдастырып жіберуге болады да көп нәрселерімізді. Қазіргі уақытта мысалы бұрынғыдай емес, ұлттық киімдердің де өзі кәдімгі кабинетке киетіндей әртүрлі әдемі дизайнда шығып жатыр ғой. Сондықтан бұл тақиянда ешқандай ұят жоқ, керісінше ол біздің ұлттығымызды, біздің қазақилығымызды білдіретін бір нышан. Алайда сол қазақилығымызды айқындайтын ұлттық киімдер қазір қымбат. Оның бір себебі сұраныстың болмауында дейді сарапшылар. Сұраныс аз болғаннан кейін бұл коллекциялық мақсаттарда хендмейд дейді ғой, қолдан жасалып тігілетін фабрикадан бұны 10 мыңдап 100 мыңдап шықпайды. Бәлкім 2-ден 3-тен 5-тен ғана бір белгілі бір адамдардың жаңағы көз майын ағызып отырып тігіп кестелеп шыққан мақсатында енді ол адамның қазіргі нарық жағдайымен еңбегі ақсақталу керек, оның материалы бар. Сонда біздің жаңағы сатып алып киіп жүрген киімімізден оның бағасы қымбатқа шығады. 2-2,5 есе қымбатқа шығатын ол рас. Кейіпкерлеріміз ұлттық киімді мереке мен сахнаның құралы деп қарамай, күнделікті өмірге енгізуді қолға алатын кез келді дейді. Себебі ұлттық код рухани болмыс кілті. Қазақы киімді қазіргі уақытқа ыңғайлай отырып жастар арасында насихаттау ұтымды қадам болатыны сөзсіз.